Шымкентте өткен тәулікте КВИ-дің 125 жағдайы тіркелді. Оның белгілері бар 103, белгілері жоқ 22 жағдай. 48 адам инфекциялық стационарға жатқызылып, 77 адам үй бақылауына алынды. Қазіргі таңға мамандандырылған инфекциялық стационарларда барлығы 1413 орын бар. Төсек орын толымдылығы 37% құрайды. 882 төсек орын бос. Инфекциялық стационарда 531 науқас емделуде. Жансақтау бөлімінде 257 төсек орын бар. 94 науқас ем қабылдауда. Бір тәулік ішінде қалада 7466 адам вакциналды. Егу науқаны басталғалы барлығы 521078 адам вакциналанды. Оның ішінде 420725 адам вакцинаның екі компонентін алды. Мамандар пандемия жалғасып жатқандықтан босаңсуға болмайтындығын айтуда. Барынша сақтық шараларын сақтап, карантин режимін қатаң ұстануға шақырады. Адам көп шоғырланған орындарда бетперде міндетті түрде тағып, арақашықтық сақтау, коронавирусқа қарсы вакцина қабылдау өміріңді сақтайды.